Нұрсая ықшам ауданының тұрғындары ауыз судың таттанып, жарықтың жиі өшетініне наразы. Олардың сөзіне сенсек, құбырдан сап-сары судың ағып тұрғанына 3 ай болған. Тіпті кейде жағымсыз иіс шығатын көрінеді. Бұл мәселеден пәтер иелері кооперативі де, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мамандары да хабардар. Алайда ештеңе өзгерер емес. ЖКХ-ға, Фейсбукке, одан Телеграмға барлық жерге шықты. Онымен ешқандай нәтиже болған жоқ. Осы күні кеше собрание болды. Ойбай біз жасаймыз деді, жасаған жоқ. Просто отырады шықиды ана нені колодецті. Күнде осылай біздерде суымызды тоқтатып тастайды, одан кейін қосқаннан кейін 2 сағат бейті осындай сап-сары суды ағызып тұрамыз, одан кейін осындай молочный светте су келеді. Вәше суымыз ағармайды. Соңғы 1 айда вәше мынандай сап-сары суға не балдарымызды шомылдыра алмаймыз, не ыдыстарымызды жуа алмаймыз. Түкіш бөлімінің мамандары судың лайлануына құбырлардың таттануы себеп дейді. Айтуларынша тұрбалар 8 жылдан бері ауыстырылмаған. Ал Нұрсая тұрғындарының бұл мәселесін олар жақында естіпті. Енді құбырды ауыстыруға қажетті қаражат іздестіріп жатқан көрінеді. Біз қазіргі уақытта пластикалық құбырға ауыстыру жұмыстары қазіргі бағамы есептелініп жатыр. Бұл жұмыстардың толық енді сіздерге тағы да хабарландырамыз. Мына КСК-мен бірлесіп, если бұл судың қазіргі уақытша тоқтатайық деген ұйғарымға келетін болсақ, сіздерге онда уақытша суды тоқтата тұрып, біз бұл жұмыстарды жүргізу мақсатын жеделдетуге біздің мүмкіндігіміз бар. Енді ертең бұл ыстық суды біз неге алып отырып, мынадай судың несі дат сулар деген не істеп тұрсыздар ғой. Онда біз бұл суларды біз сіздермен, халықпен согласовать етуіміз керек. Халыққа суды ысытып беріп отырған Атырау жылу желілері мекемесінің өкілдері бұл жерде өздерінің кінәсі жоқ екендігін айтты. Дегенмен мәселені шешу үшін жауапты мамандарға қол ұшын созамыз деп отыр. Мына линия бізге осы үймен осы үйге келіп тұрған біздің Атырау жылу жүйесінің мекемесіне қарамайды. Біз бірақ тек су береміз, бірақ енді біз көмектесіп халыққа су беруге жұмыстанамыз. Бұл күнде мына КСК-ның председателі келіп кетті, біз түсіндіріп барымызша айттық. Біз енді барымызша көмектесеміз. Тұрғындар сумен жарықтан бөлек ойын алаңдары мәселесінде шешіп берулерін сұрайды. Себебі 2015 жылы салынған алаңдардың бүгінде сау тамтығы қалмаған. Әткеншектердің темірі үзіліп, балаларға қауіп төндіріп тұр дейді нұрсаялықтар. Және үйлердің кіреберісі де адам көргісіз. Тұрғындар подъездерді қоқыстан өздерінің тазалайтындығын айтады. Әкімдік бұған нұрсаялықтарды кінәласа, олар бұған пек жауапты дейді. Мың сан мәселенің астында қалған тұрғындар ең болмағанда біреуі көп ұзамай шешіледі деген үмітте. Бибігүл Таңатар, Нұрсая Эльбрусова, Досан Құлжанов, Каспиан Ньюс. Жылыойда мәдениет пен өнер қызметкерлері күніне арналған өнер құдіреті мәңгілік атты мерекелік жиын өтті. Іс-шараны көңілашар халықтық фольклорлық ансамбль ашып, айтыскер ақын Ернұр Исақаев сала қызметкерлеріне арналған арнаумен жалғастырды. Кейін аудан әкімі Жұмабек Қаражанов жиылғандарды құттықтап лебізін білдірді. Халқымыз қашанда өнері мен мәдениетін, ақыны мен әншісін қадір тұтып, оларды алақанға салып, аялап жүргені баршамызға аян. Киелі өнердің шоқтығын биік ұстаған аудан көркем өнерпаздары, мәдениет саласын қызметкерлері де ауданның рухани, мәдени кеңістігін кеңейтуге үлкен үлес қосуда. Біздің қазіргі жаңа еңселі ел болған тұста өзіміздің ұлттық бейнемізді сақтап, ұрпақтан ұрпаққа жеткізу мақсатында мәдениет қызметкерлерінің мойнында үлкен жауапкершілік жатыр. Құрметті мәдениет саласын қызметкерлері, сіздерді бүгінгі кәсіби төл мерекелеріңізбен құттықтаймын. Рухы биік халықтың руханиятына қосар үлестеріңіз мол, қомақты, әрбір еңбек күндеріңіз сәтті, шығармашылыққа толы болсын. Бұдан соң аудан басшысы, мәслихат төрағасы мен Жылой мұнай-газ басқармасының өкілі 15 адамды және мәдениет үйінің ұжымын марапаттап, алғыс хат табыстады. Мәдениет үйінің басшысы Әлібек Темірханов Роза Бағланова атындағы Қазақ концерт мекемесінің алғыс хатына ие болды. Мерекелік кеш концерттік бағдарламаға ұласты. Қазіргі кезде ауданның мәдениет саласында 60-қа жуық адам еңбек етіп жүр. Ахмедшаг Абылхасова, Думан Абылхайыров, Каспиан Ньюс, Жылой ауданы.
Атырау облысында медициналық білім беретін оқу орындарының биылғы түлектері арасында турнир өтті. Жедел жәрдем станциясының ұжымы ұйымдастырған сайысқа Атырау жоғары медициналық, болашақ көп сапалы және Жылой ауданындағы кәсіптік медициналық колледждің 4-ші курс студенттері қатысты. Олар бірнеше жылғы теориялық және практикалық білімді қаншалықты меңгергендіктерін көрсетті. Біз ертең науқасқа барғанда осындай жағдай кезіп қалуымыз мүмкін де, сол себептен бізге жарысқа қатысып жатқанымыздың тиімділігі ерекшелік бар енді. Бір жағынан өзіміз үшін де болашақта да адамның өмірі, адамның денсаулығы, адамның барлық несі біздің қолымызда. Біздер болашақ фельдшер болғандықтан бір адамның өміріне тікелей біздер жауаптымыз. Командалар жол көлік оқиғасы кезінде зардап шеккендерге, суға кеткендерге және жүкті әйелдерге алғашқы медициналық көмек етудің жолдарын көрсетті. Жалпы жыл сайын оқуды жақсы аяқтаған 10-15 түлек жедел жәрдем қызметіне жұмысқа қабылданатын көрінеді. Биыл да сол дәстүрден таймақ емеспіз дейді станция директоры. Жиынды бітіріп жатқан түлектер арасында осындай жарыстар ұйымдастыру арқылы бұлардың болашағында қалай жұмыс жасайтындығын анықтап, осы жақсы бітірген колледж студенттерінің арасында жақсы мамандарды өзімізге жұмысқа қабылдаймыз. Тартысқа толы сайыста Атырау медициналық колледжінің студенттері 1-ші орын, болашақ көп сапалы колледжінің командасы 2-ші орынға ие болса, 3-ші орын Жылой кәсіптік медицина колледжінің студенттеріне берілді. Жыл басынан бері 103 нөміріне облыс тұрғындарынан 96 мыңға жуық шақырту түсіп, олардың бәріне медициналық көмек көрсетілген. Азамат Қуатұлы, Қуаныш Құдайберген, Каспий Ньюс. Интегрити тұлғалық даму қоғамдық қорының ұйымдастыруымен Теңізшевройл компаниясының қаржылай қолдауымен іске асырылып келе жатқан кәсіптік бағдар болашағында таңда да басқар жобасының 6-ші легі аяқталуға жақын. Оқушыларға мамандық таңдауға көмектесетін жобаны осы жолы 100-ге жуық жасөспірім тәмамдамақ. Әмір Айденов жобаның алғашқы түлектерінің бірі. Ол атыраулық жасөспірімдерге лидерлік қасиеттерді дамыту жолдарын түсіндірді. На неделю я приехал к родителям навестить. Өзім Алматыда оқимын, бір аптаға ата-анаммен көрісу үшін келгенмін. Кейін Атырау жасөспірімдермен неге кездеспеске деген ой туды. Интегрити қоғамдық қорына хабарласып, тренинг өткізуге дайын екенімді айттым. Олар ұсынысымды қуана қабыл алды. Атырау оқушылардың дамығанын қалаймын. Себебі мен оқушы болған уақытта офлайн форматта кездесулер болған емес. Мамандар жобаны аяқтаған оқушылармен байланысты үзген емес. Олар мұндай кездесулерге бұған дейін кәсіптік бағдар алған жасөспірімдерді де шақырып тұрады. Мадина Ғайниева 9-шы сынып оқушысы, ол жобаның 5-ші легіне қатысып аяқтады. Жасөспірім мұндағы ұстаздардың дәрісінен кейін болашаққа деген жоспарының өзгергендігін айтады. Осы жобаға келгенде режиссер болғым келді. Ал бірақ қазір мен басқа мамандықта туралы ойлана бастадым. Мысалы, мен Түркияға оқу туралы бір мастер-класс болған. Соған барғанда мен өзіме жаңа мамандықты аштым. Ол ивент организатор. Мен өзім организатор ретінде сенімді сезілгендіктен осы международный уровеньге ивент организатор болуды туралы ойланып жүрмін қазір. Сондай-ақ 2023 жылдан бастап Интегрити қоғамдық қоры кәсіптік бағдар беретін мамандарды дайындау мақсатында мектеп ұстаздарын да оқыта бастаған еді. Бүгінде атыраулық 30 мұғалім осы бағыт бойынша білім жетілдіріп жүр. Жақын арада кәсіптік бағдар болашағында таңда да басқар жобасының 7-ші легі басталады. Ол легке тіркелу үшін integrity.kz инстаграм парақшамыз бар. Сол жерде тіркелу сілтемесіне өтуге болады. Немесе осы өзіміздің администратор номері бар енді, телефон номері, солмен хабарласып тіркелуге болады. 7-ші кезеңіміз жазғы демалыс уақытында шілде тамыз айында 2 ай бойы өтеді. Жалпы әр лекте, әр кезеңде оқушылар 3 тренингтен өтеді. Ол тренингтер эмоционалды интеллект, болашағында таңда және басқар, және тиімді оқу дейді. Одан басқа оқушыларға біз мастер-класстар, шеберлік сағаттар өткіземіз. Осындай кездесулер, бүгінгі кездесудей, және де экскурсиялар өтеді. Кәсіптік бағдар болашағында таңда да басқар жобасы 2021 жылдан бері өткізіліп келеді. 2 жылдың ішінде 900 оқушы кәсіптік бағдар алды. Нұрбибі Теміртасова, Бибігүл Таңатар, Айбек Өтемісов, Каспий Ньюс. Атырау энергетика және құрылыс колледжінде баскетболдан турнир өтті. Оған колледж студенттері және қаладағы бірнеше мектептің оқушылары қатысып, 5 команда болып ойнады. Турнир проходит отлично. У нас
динамичные игры, можно сказать. Осы ойынға 2 апта бойы бас алмастан дайындалдым. Негізгі баскетбол үйірмесіне 12 жасымнан бері қатысып келем. Бала кезімде әкеммен бірге баскетбол ойындарын тамашалайтынмын. Содан да болар спорттың осы түріне қызығушылығым ерек. Мұндай турнир жыл сайын оқу жылы аяқталар уақытта дәстүрлі түрде өтеді. Жарыстың мақсаты студенттер мен оқушыларды кәсіби спортқа баулу, дейді ұйымдастырушылар. На основании этого турнира мы проводим. Бұл турнирді өткізудегі біздің мақсатымыз колледжімізден мықты спортшыларды дайындап шығару. Спортшылар жыл сайын колледжімізге келіп спорттық шараларға қатысып, әрі қарай қалалық республикалық жарыстарға қатысып жатады. Біз оларды жарысқа дайындап, спорттық киіммен қолдау көрсетеміз. Турнир нәтижесінде бірінші орында 16 мектеп командасы иеленді, ал екінші орында Атырау энергетика және құрылыс колледжі, үшінші орында 6 мектеп оқушыларынан құралған топ жеңіп алды. Ақмарал Бейсенбаева, Қуаныш Құдайберген, Каспиан Ньюс. Атырауда үйден білім алатын ерекше баласына көмектескен үшін ата-анаға мемлекет тарапынан берілетін қаражат дұрыс төленбеген. Яғни 230-ға жуық ата-ана тиесілі төлем ақыны заңға сәйкес алмапты. Мұны Атырау қалалық прокуратурасының қызметкерлері анықтады. Прокурорлардың тексерісінен кейін оларға берілетін қаражат көлемі 2 есеге дейін көбейді. Прокурорлар анықтаған тағы бір шикілік жұмыс берушілер мүмкіндігі шектеулі азаматтарға аптасына 40 сағат жұмыс істеткен. Ал мүгедек жан заң бойынша 36 сағат еңбек ете алады. Қазіргі уақытта олардың жұмыс уақыты қысқартылып, қосымша демалыс күндері берілді. Және тексеріс кезінде мүмкіндігі шектеулі 30 адам қайтыс болғаннан кейін де олардың есеп шотына әлеуметтік төлем аударылғандығы белгілі болды. Ақша қазынаға кері қайтарылған. Прокуратура қызметкерлері мемлекеттік мекеме мамандары тарапынан жіберілген қателік мұнымен бітпейді дейді. Мемлекеттік органдардың бақылау жүргізуінің салдарынан көмекшілер бар, мүгедек бар тұлғаның көмекшілері, олар өзге мемлекеттік мекемелер жұмыс жасап, яғни мүгедекті қарудың орнына басқа мекемеде толық сол уақытта сол мекемеде жұмыс жасап, ақша алып келген фактілер анықталды. Осы бойынша қадағалау актілері енгізілді, жауапты қызметке тәртіп жауапкершілікке тартылды. Нұрбибі Теміртасова, Дхан Зайнеденов, Каспиан Ньюс. Биыл Еркінқала ауылдық округіне қарасты Балауса мен Ракуша елді мекендеріне жалпы ұзындығы 9 шақырымнан асатын жазғы су құбыры тартылуы қажет. Қазір оның 5 шақырымнан астамы жүргізілген. Құны 68 миллион теңге болатын жұмысты Айтемір құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жасауда. Былтыр Еркінқала ауылындағы техникалық су мәселесін шешу мақсатында 2600 метр жазғы су жүйесі жүргізілген еді. Қазіргі уақытта бізде жазғы су жүйесі болмағандықтан тұрғындар өздерінің ауласындағы, бақшаларындағы тал теректерін манағы айтып отырған таза ауыз сумен пайдаланып отыр ғой жалпы. Бұл негізі Атырау облысы су арнасының мәліметіне сәйкес кешкі және түнгі уақыттарда суаруға рұқсат берілген. Қазіргі уақытта қосымша трансформатор орнату жұмыстарын жүргізіп, бұл негізі Жайық өзенінің жағасына орналастырылған насостық станция. Мұндай жұмыстар шаһар маңындағы барлық елді мекендерде жүргізілуде дейді әкімдік. Атап айтсақ, Дамбы және Амангелді ауылындағы 14 көше мен жеті әлеуметтік нысанға 10 шақырымдай су құбырын салу үшін қаражат бөлінген. Тұмарлы, Талғайраң және Бесікті ауылдарында 9 шақырымдық тұрба жүргізілуде. Ал Ақсай және Ақжар ауылдарына су жүйесін тарту үшін конкурс жарияланған. Жұлдыз бен Көктем елді мекендерінде су құбырын салу жобасы жасақталып жатыр. Тұрғындар бақшаларын осы ауыз сумен суарады. Осы ретте осы мәселені шешу мақсатында ауылдық округтер жалпы қала маңындағы барлық елді мекендерде жазғы су желісі жүргізілуде. Бұл жұмыстар барлық ауылдық округтердің барлығында бастап тартуда. Бұл жұмыстар алдыңғы жылдан бастап басталған болатын. Сонымен қатар қала аумағындағы аумақтарға осы жоба жасақталуда. Оларға да ағымдағы жылы жұмыстарды бастаймыз. Мердігер мекемені әр ауылдық округ конкурс жариялау арқылы өз анықтайды. Жұмыстың орындалу барысын қалалық әкімдік бақылайды. Бибігүл Таңатар, Тілек Асқаров, Каспиан Ньюс. Температураңыздың көтерілмесі қанша болды? Дина Нұрпейісова Атырау бағытында қатынайтын пойыз жолаушыларының бірі тырысқақ ауруына шалдығуы мүмкін деген күдікпен оқшауландырылды. 21 жастағы жолаушы өзін жайсыз сезініп, жолсеріктерден көмек сұрапты. Ал қалаға жақындай бергенде жағдайы күрт нашарлаған оны арнайы қызметкерлер күтіп алды.
Оның қасында мейлінше ешкім болмау керек, басқа қасындағы пассажирлардың барлығын басқа вагондарға көшіріліп, контактный, яғни онымен байланысқа түскен адамдардың барлығын изоляциялау керек, оқшаулау керек. Санитарный служба, яғни санитарлық қызмет күдіктіні алып кеткеннен кейін сол вагонда, науқас жатқан вагонда барлық дезинфекция жұмыстары жүргізіледі. Жолда жұқпалы ауру жұқтыруы мүмкін деген жолаушы анықталған жағдайда пойыз қызметкерлері жедел әрекет етуі керек. Әсіресе алдағы станциядағы мамандар дайын болу үшін мейлінше тезірек хабарлауы тиіс. Пойыз диспетчері дереу Атырау станциясының кезекшілеріне хабарлайды. Міне осындай вагонда оба ауруынан ауырып келатқан адам бар, науқас бар деп. Біздің станция кезекшілері барлық тиісті мамандарға хабарласып, және оны Атырау станциясының бірінші жолына алуға жағдай жасайды. Себебі бірінші жолдан енді өздеріңіз білесіздер, науқасты түсіру, тиеу процестері жеңіл. Көпті әбігерге салып, арнайы мамандарды аяғынан тік тұрғызған бұл жағдай шын мәнінде оқу жаттығу жұмыстарының бір бөлігі ғана. Өйткені өмірде де болуы мүмкін. Сондықтан алдын алу мақсатында іс-шара өткізіп, дайындықты пысықтаған ешқашан артық болмайды дейді эпидемиологтар. Оқу жаттығудың мақсаты жолаушылар пойызында аса қауіпті инфекцияға шалдыққан науқасты немесе анықталған кезде эпидемияға қарсы іс-шараларды өткізуге дайындығын тексеру, бағалау және тиімділігін арттыру болып табылады. Қазақстан темір жолы ұлттық кәсіпорнының осында бөлімшесі, Атырау облыстық денсаулық сақтау басқармасы, Атырау облыстық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің мамандары қатысады, ұлттық сараптама орталығының Атырау филиалының дезинфекциясы және желілік полиция бөлімшелері қатысады. Мұндай оқу жаттығу жыл сайын өткізіліп тұрады. Мамандардың айтуынша осы уақытқа дейін пойыздарда қауіпті инфекцияны жұқтырған жолаушы болмапты. Бибігүл Таңатар, Тілек Асқаров, Каспиан Ньюс.